Кеш жарық эфирде Парасат Майданы, студияда жұмыс істейтін мен Дархан Әбдіктөленұлы. Біздің бүгінгі хабарымыз физика тақырыбына айналады. Сол себепті біздің екі қонағымыздың екеуі де бүгінгі физик. Аян Нүсіпбеков және Берік Ұзақбайұлы. Қош келдіңіздер. 1686 жылы Исаак Ньютон Лондондағы патшалық ғылыми қауымдастықтың назарына өзінің атақты еңбегін «Табиғи философияның механикалық негіздері» деген еңбегін назарларына ұсынды. Бұл еңбекте өздеріңіз білесіздер, атақты Ньютонның үш заңы және атақты тартылыс заңы осында мәлімденген болатын. Бұл оқиға 26 сәуір күні орын алды, осы аптаның оқиғасы. Сондықтан тақырыбымызды осыған арнаймыз, ал әзірге басында қысқаша бейнематериал көріп алайық. Келісесіздер ғой? Исаак Ньютонның 1686 жылы жазған «Табиғи философияның математикалық бастамалары» деген кітабы ғылым тарихындағы ең ықпалды еңбек болып саналады. Осы еңбегінде ғалым бүкіл әлемдік тартылыс және қозғалыс заңдарын тұжырымдап, классикалық механиканың негізін қалады. Ол табиғатқа, болмысқа өзгеріс әкелетін қандай да бір әрекет жасап, тәжірибе құрған емес. Оның данышпандылығы өмірде болып жатқан құбылыстарды байқап, соның себептерін іздеуінде. Ағаш басындағы алманың жерге құлап түсетіні жайлы өзінің зерттеуін еске түсіріңіз. Ол қандай да бір көлемді заттың тарту күші бар екенін айтады. Ньютон кеңістік пен уақыт бізге бағынбайтынын, олар абсолютті екенін дәлелдеді. Бірақ Эйнштейн бұл теорияны басқаша құбылтты. Ол кеңістік пен уақыт жылдамдыққа байланысты өзгеріп отырады дейді. Эйнштейн Ньютонның заңын жоққа шығарды деуге болмайды, керісінше бір-бірінің теориясын дамытты. Оған Эйнштейннің «Мен Ньютонды жойған жоқпын, ол гигант. Жағдай сол, мен оның арқасына мініп, одан сәл ілгерірек байқадым» деген сөзі дәлел. Баяғы Аристотель айтқан, денеге басқа дене немесе күш әсер еткенде ғана қозғалады деген тұжырым көпке дейін адамдарды солай ойлауға үйретті. Бірақ бұл пікірдің дұрыс еместігін Галилей дәлелдейді. Оның негізінде 1686 жылы Ньютон инерция заңын тұжырымдайды, яғни дененің қозғалысқа түсуінің себебіне басқа дененің әсер ететіндігі. Ғылым шексіз, сонау антикалық замандағы Птоломейдің геоцентрлік теориясы Коперниктің гелиоцентрлік теориясын жасауына, ал Ньютонның классикалық механика теориясы Эйнштейннің қатыстық теория жасауына ықпал етті. Эйнштейннің кейінде теориялар тұрақтап қалған жоқ, оның да ілімін ілгерілеткен ғалымдар бар. Ол жайында сәлден соң талқылайтын боламыз. Қазіргі зерттеушілердің бәрі мойындайтын бір нәрсе, Ньютонның осы еңбегі бұл адамзат тарихындағы тек қана физика емес, жалпы адамзаттың рухани қорындағы ең маңызды кітаптардың бірі. Тек қана қандай да бір физикалық заңдылықтарды айқындаған емес, адамзаттың ойлау жүйесін өзгерткен кітап. Осының себебі не, Аян, сенің пікіріңше? Бұның себебі енді біріншіден, бұрынғы заманда көбіне адамдардың санасында ол діни тұрғыдан қалыптасып қалған, иә. Діни тұрғыдан бұрын мысалы Аристотельдің, Платонның еңбектеріне негізделген, иә. Аристотельдің, Платонның еңбектері қанша күшті болғанымен, олар қандай да бір табиғи құбылыстарға негізделмеген болып саналатын. Ал Ньютонның еңбектері болса, осы табиғаттағы құбылыстардың бір мән мағынасын іздеген. Сол мән мағынасы ол механика деп таныды, және де жаңағы бүкіл әлемдік тартылыс заңын көрсетті. Соның арқасында, яғни Коперниктің айтқандарын, Галилейдің айтқандарын дәлелдеп, яғни бұл әлем діни тұрғыда емес, ғылым тұрғыда танылуға болатынын түсіндірді. Коперникті, Галилейді сен өзің айтқан ұзақ уақыт шіркеудің қуғын сүргінін көрген адамдар. Ньютонның өзі де әу баста діндар тәрбие деген адам ғой, ол кездің ортақ заңдылығы. Бірақ Хэмфи Ньютон деген өзінің туысы сол Ньютонның осы кітапты қалай жазғанын есіне алған кезде былай есіне түсіреді. Кім Ньютон өзі алхимик болған ғой, алхимиямен әуестенген. Бірақ бара бара Ньютонның алхимияға деген қызығушылығы суып, басылып, бұл таза механикаға кетіп, бұл теорияны ашу барысында бұл Аристотельдің, Платонның жаңағы метафизикасынан толық бас тартты. Демек, табиғатта қандай да бір жасырын тылсым күштер жоқ. Табиғат механиканың заңдарына сүйенеді деген теорияны алып келді. Сол арқылы
бір жаңа дәуір бастады. Бұл енді былай қарасаң берік тек қана қоғамдағы емес, бұл бір адамның ішіндегі де эволюция ғой. Жалпы мынау ғылыми сана қалай орнығады адамның бойында? Ғылыми сана негізі сіздің айтқан нәрсе ол деген шіркеу мен жаңағы механикалық теориялық нелердің соғысымен басталатын нәрсе. Бірақ менің ойымша ғылым көбінесе тарихта осы нені 1200 жылдары, 1000 жылдары Еуропадағы нелерді негіп көрсетеді. Dark Ages деп, темные времена деп көрсетеді. Бірақ оны мен олай санамаймын, себебі ол кезде ғылым Грецияда болды, сосын ғылым дамыды. Жоқ, Греция бұл католизмге христиан дәуіріне дейінгі дәуір ғой, мүлдем. Ол кезде ғылыми догма болған жоқ, ғылыми қуғын сүргін болған жоқ. Ғылыми қуғын сүргін жаңағы сен өзің айтып отқан Dark Ages, бұлардың барлығы христиан дінінің орнығуына байланысты, мемлекеттік идеологияға айналуына байланысты. Ал енді қуғын сүргін болмаса десең, онда Жордана Брунаны қайда жібереміз? Онда Гипатияны қайда жібереміз? Менің айтайын дегенім сол ғылым негізі содан дамып, мысалы кейін Нигерия өтеді, мұсылман мемлекеттеріне өтеді, араб мемлекеттеріне өтеді, мысалы Әл-Фараби болсын, Әл-Бируни болсын, Әл-Джебир болсын, Ибн Сина болсын. Содан кейін барып Испания арқылы Европа жаққа өтеді. Сол кезде Ньютон, басқа Галилео, басқа адамдарды үстіп тани бастайды ғылымды. Сол жағынан ғылым бір жақтан бір жаққа өтеді. Қазір ғылым Европада болды, сосын қазір ғылым көбінесе Америкада несейді, соған ауысып кетті. Иә, себебі ғылым қандай да бір ұлтқа тәуелсіз, ғылым адамзатқа ортақ. Дұрыс қой. Ал Ньютондар бұлар адамзаттық сананы өзгерткен адамдар. Бірақ қалай десе де Ньютондардың өмірі бұл күреспен өткен. Есіңде ме, аян тіпті Дэн Браунның Код да Винчиінде Дэн Браун Ньютонды, Галилейді бұлардың барлығын бір сол кезде католицизммен күрескен, бірақ yeah. білімді сақтап қалуға тырысқан бір астыртын ұйымның мүшелері қып көрсетеді ғой. Иә. Ньютон ол діни шіркеулерге қарсы күрес емес, ол тек қана мән мағынаны білу үшін ғана жаңағы ғылымды, жаңағы ғылым сананы азат ету үшін. Иә, сананы азат ету үшін. Дұрыс айтасыз. Яғни ол өзінің айтуы бойынша Аристотель дос дейді, Платон дос дейді, бірақ шындық ең күштірек дейді. Шындық ең негізгі нәрсе осы. Адамзаттың ұмтылу керек нәрсесі ол шындық болу керек. Сондықтан ол осы дүниеде болып жатқан барлық құбылыстардың мән мағынасын білгісі келді. Сол себепті ол жаңағыдай еңбекті алып келуге, дүниеге алып келуіне дәлірек айтсақ, Ньютон былай айтады. Философияда бірақ патша бар, ол ақиқат дейді. Біз Декартқа, Кеплерға, Коперник алтыннан ескерткіш қоюымыз керек, және әрқайсысының астына жазуымыз керек дейді. Бізге Аристотель де дос, бізге Платон да дос, бірақ шын дос бұл ақиқат деп. Тамаша айтылған сөз ғой. Айтайын деп отқаным сіздерден сұрап, біз көбінесе қазақтар ата бабамыз батыр болды дейтінді жақсы көретін халықпыз ғой, жаугершіл болды деп. Бірақ батырлықтың да екі түрі бар ғой, ерліктің. Бұл рухани ерлік. Сосын біз көбінесе біреумен төбелескендегі ерлікті айтамыз, біреумен соғысқандағы. Ал енді бүгінгі заманда адамзаттың бүгінгі ең жақсылығының барлығын, жетістіктерінің барлығының негізін салған бұл Жордана Бруно секілді, Галилей секілді, Ньютон секілді қуғын сүргінге қарамастан осы ақиқаттың жолынан таймаған рухани батырларымыз бар. Біздің қоғамда неге осы да ерлік әлімге дейін онша бағаланбай жүр? Біз неге осы ата бабамыз батыр болған бір жерді жаулап алған дегенмен мақтаған жақсы көреміз? Менің ойымша көбінесе көптеген адамдар олардың көзқарастары консервативті түрде дамыған. Яғни бұрын қалай болды, солай жалғаса берсін. Бұрын жақсы болды, енді кейін де сондай жақсы болады деп ойлайды да. Ұмтылу жоқ. Бір ақиқатты тануға ұмтылу жоқ. Мен айтайын деп отқаным, мынау айтып отырмыз ғой, Ньютонның өзгерткені не? Бұл шын айтса дүниетанымды күрделендірген жоқ, қайта қарапайымдандырды. Дұрыс па? Бұл анау тылсым күштерді алып тастады, өмірдің қарапайым механика екенін көрсетті, табиғаттың.
табиғаттың заңдары бар екен. Оның ішінде бір адам сенгісіз бір мистикалық күштердің жоқ екенін көрсетті. Сол арқылы әлемде рационалды ойлау жүйесі қалыптасты. Біздің бүгінгі ғылымның жетістігінің бәрі сол емес пе? Айфонымызда, компьютерімізде, басқамызда. Біз соның бәрін тұтынамыз. Бірақ сөйте тұр соны мойындағымыз келмейді. Бүкіл әлем дамып келе жатыр. Ғылымға қарай, технологияларға қарай. Бізде керісінше неше түрлі ағымдар пайда болды. Ал ғылымның, білімнің деңгейі. Бірақ кезінде Қазақстанда физиканың да, химияның да деңгейі әжептәуір жақсы еді ғой. Осы неге түсіп кетті? Осының себебі неде? СССР кезінде бізде физика мектебі өте мықты болды. Ол, яғни, СССР-дегі Ландау сияқты физиктер болды. Бізде өте-өте күшті Нобель сыйлығын жеңген физиктер болды. Яғни, олар бәрі бірге болды. Енді Қазақстан СССР-ден бөлініп кеткеннен кейін оның академиясы да, ғылымы да өзімен өз бөлек болды. Қазіргі таңда министр, яғни ғылым және білім министрлігі неше түрлі программалар құрады, дұрыс па? Бірақ ол программаларды мұғалімдердің таңдауы емес, ол жағы министрлік, министерствода отыратын шенеуніктердің ойы. Яғни олардың ойынша физиканы былай үйрету керек, немесе олардың ойынша химияны былай үйрету керек. Бірақ ол мүлдем дұрыс емес. Өйткені физиканы берген кезде, мысалы, бір тақырып талайық, механиканы. Олар айтады, мысалы, бір механиканы 1.90-ның ішінде бітіріп тастайық дейді. Бірақ ол енді механиканы мыңдаған жылдар зерттеген кезде енді оны 1.90-ның ішіне қалай сидыруға болады, дұрыс па? Яғни оған механиканы зерттегеннің өзінде де онымен қоса facility болу керек. Яғни лабораториялар болу керек, зертханалар болу керек. Олар зертханалық жұмыс жасау керек. Яғни кез келген құбылыстың мән жайын түсіну керек. Тек қана жаңа есеп шығарып қана қоймай, теорияларды ғана жаттап қоймай. Олар мысалы не себепті бізде білмеймін күн сәулесі не себепті бірнеше түстерден тұрады деген мысалы. Иә? Не себепті? Біз білеміз және ол жеті түстен тұратын. Бірақ не себепті ол сонда жеті түстен тұратын? Ешкім оған мән бергісі келмейді. Мынау әр ғылымда сол ғылымның аясынан шығатын тұлғалар болады ғой. Сондай тұлғаның бәрі Ньютон болды. Жаңа айттық, Ньютонның жаңағы кітабы былай қарасақ таза физикаға арналған, бірақ бұл әлемдегі адамзаттық ойлау жүйесінің өзгеруіне әсер етті. Одан кейін тағы бір тұлға сонда Эйнштейн болды. Жаңа бейне материалда айтты, Ньютонның классикалық механикасын жаңа деңгейге көтерген адам. Бүгінгі таңда ең танымал адамдардың бірі Стивен Хокинг еді. 14 наурыз күні бақилық болды. Эйнштейннің теориясын жаңағы теория относительности де квантовый космология жаңа деңгейге көтерген теория относительностиға жаңа қалыптылық теориясына енді Эйнштейн өмір бақи мойындамай өткен Нильс Бордың теорияларын ұштастырған адам. Дұрыс қой. Сол Стивен Хокингтің айтқан бір сөзі бар екен. Демек бұл мәселе тек қана бізде емес дегенім ғой. Мектепте физиканы оқыған балалар физиканың табиғатын мүлдем түсінбейді. Құр теорема жаттаумен оқиды. Оларға физиканың табиғатының не екенін, сол теоремалардың қандай құбылыстарды түсіндіретінін, сипаттайтынын түсіндірмейді дейді. Жаңағы сенің айтып отқан проблемаңның жалғасы біздің сол Стивен Хокинг туралы қысқаша бейне материалымыз бар, соны көрейік, сосын жалғастырайық тақырыбымызды. Әлем қалай құрылды, ол қалай дамыды, бұған дейін уақыт болды ма? Кез келген адамның космологияға қызықтыратын сұрақтары осылар. Ньютон әлемді шексіз деп болжады, ал Стивен Хокинг әлемнің ұлғая беретінін айтты. Адамзат баласы үшін жұмбақ әлем ұғымы мен заңдылықтарын түсіндірген, есімі тірісінде-ақ тарихқа айналған ағылшын физигі Стивен Хокинг болды. Оның зерттеген нысандары көп. Галактикалардан тыс жатқан қара құрдымдар, адамзаттың өзге ғаламшарларға болашақта қоныс аудару мәселелері, теоретикалық физика. Хокинг үлкен жарылыс теориясы мен ғаламға дейін не болды деген сұраққа ештеңе болған жоқ деген жауап табады. Ол ғалым Эйнштейннің салыстырмалық теориясына сілтеме жасай отырып, кеңістік пен уақыттың нәтижесінде континуум құралып, масса мен энергияның әсерінен деформацияланатынын айтады.
Стивеннің шулатқан жаңалықтарының бірі айдың жер бетін энергия қуатымен үздіксіз қамтамасыз ете алу мүмкіндігі. Ғалым жердің ас үстіндегі қазыналардың бір кезде сарқылатынын айтып, айды толық зерттеуге шақырады. Бірақ адамзаттың жерде тұрақтап қалмауында ескертеді. Ол ақыр заманның жақындағанын, техногенді төңкерістің болатынын айтып, болашақта жер бетінен қоныс аудару керектігіне кеңес береді. Хокинг әлемді құртатын тағы үш қауіп – ғаламдық жылу, ядролық соғыс және генетикалық вирус түрлерінің артуын айтады. Қазір жер шарында апаттың көрсеткіші төмен, бірақ түбі құртатын осылар дейді. Адамның ғұмыры тым қысқа, оны түкке тұрмайтын ұрыс керіс бұл сөзбен қоректенше болашақ адамзат ұрпағының қамшысын ізденіске арнаған артық дейді Хокинг. Ғалымның ескертпелерін ескеру алдағы ғылымның еншісінде, бірақ Эйнштейннің айтып кеткен сөзі еске түседі. Дүниеде екі нәрсе шексіз, бірі ғалам, екіншісі адамның ақымақтығы. Бірақ екіншісіне күмәнім бар. 14 наурыз Эйнштейннің туған күнінде Стивен Хокинг өмірден өтті. Стивен Хокингтің көптеген идеялары әлі күнге дейін адамзатқа түсініксіз. Адамзат біз ғана емес, жалпы адамзат оны түсіну деңгейіне әлі жете қойған жоқ. Бірақ өркениетті адамзат соған талпынады. Ең бастысы өркениетті адамзатта осындай ұлы тұлғалардың физика, химия саласында болсын, жаңа идеяларды қоғамға дәріптеу жұмысы бар. Мен мысалы жаңа өзің Ландауды айттың. Мен бала кезімде ең сүйікті кітаптарымның бірі Ландаудың жазған мектеп оқушыларына арнап жазған жаңа теория относительности на простых примерах деген, немесе что такое теория относительности деген мына жұқа кітабы бар, білесің ғой, иә? Мектептің балаларына арналған қызықты тілмен, қиын формуласыз, қиын терминсіз, бірақ жатық тілмен адамға, балаға соны түсіндіру ең басты баланы ғылымға қызықтырады. Біздегі оқулықтардың тілінің қандай жұтаң екенін мен білемін. Қазіргі оқулықтарды оқығым келмейді. Неге бізде қазақ тілінде осындай әдебиет жоқ? Танымдылық тұрғыдан жазылады. Әлде мамандар жоқ па соны жазады? Берік, сен қалай ойлайсың? Меніңше... Біздің қазақтың баласы ауылда оқитын. Сондай бір кішкентай жұп-жұқа кітапты оқып физикаға қызығу керек қой. Меніңше сол сіздің айтқандай қазір көп информация бергісі келеді бір оқулықта. Бірақ... оқулықты қызықтырып, мысалы, картинкамен, немесе басқа суретпен деген сияқты, немен қызықтырса, тағы да экспериментальный бірдеңе көзге көрінетін бірдеңе көрсетсе, мұғалім сол кезде... 21-ші ғасырда жалпы физиканы, химияны тәжірибесіз лабораториясын оқыту мүмкін бе? Меніңше мүмкін емес. Оқытасын, бірақ ол қызығушылық пайда еткізбейді, және ғылымға деген ынта деген пайда болмайды оған. Біз мысалы дамыған елдердің қатарына кіреміз дейміз. Бәленбай жыл сайын жаңадан Бәленбай мектеп салынады, су жаңа. Бірақ солдың ешқайсында лаборатория жоқ қой. Неліктен? Ол жағын енді ғылым білім министрлігіне сұрақ қою керек шығар. Мен негізі ол жағын білмеймін, түсінбеймін. Негізі лабораториялар ол ең басты міндет болып саналады мектептерде. Не себепті түсіндіре кетейін. Мысалы, менде өзімнің көптеген оқушыларым болады, иә. Арасында мен мысалы кейбір оқушыларды Англия, Америкалардың тестеріне дайындаймын. Оларда SAT деген тесттер бар. Сосын осы мысалы Назарбаев университетінің өзінің тестісі бар, қабылдау тестісі бар. Сол жерде көптеген теориялық сұрақтар келеді. Ол теориялық сұрақтарға мысалы жаңағы құбылысты лабораторияда, зертханада көрмей жауап бере алмайсың. Кейбір кезде өзім де қиналып кетемін жауап беруге. Өйткені мен өзім оқыған кезде де менде зертхана болған жоқ оны көретіндей. Сол себепті мысалы, ал бірақ Америка, Англияда ондай зертханалар бар және олар тәжірибелер қойып ондай құрылыстарды зерттейді. Ал бізде енді ол жағынан нашарлау. Қазір екінші бір ұсыныстар бар, көптеген елде пайдаланылатын. Жалпы жоғары кластарда физика, химия секілді пәндерді басты қатырмай бірден ағылшынша оқыту. Өйткені оланы ары қарай жалғастырғанда тек қана ағылшындық ортада, шетелде ғана жалғастырады. Бізде дұрыс білім алу мүмкін емес ол саладан. Жұмыс істеу мүмкін емес. Осымен келісесіңдер ме? Мен келіспеймін. Себебі басқа тілде де үйретуге болады, ағылшын тілінде үйренуге болады. Себебі терминдер оңай нәрселер, мысалы математиканы ағылшынша үйретуге болады, қазақша да үйретуге болады. Себебі математика онша сөз керек емес, оларда есеп шығарасың,
бірақ ең маңыздысы сол қызығушылықты не істей білу. Сізді мысалы айтқандай Ландаудың орысша кітаптарын оқыдыңыз кішкентай кезіңізде, қызықтыңыз мысалы да, қызық болды сізге. Ағылшынша болғанда ол қалай, сіз түсінбейтін едіңіз? Жоқ, ол кезде қоғам бізде орыс тілді болды ғой. Ол кезде мысалы ары қарай оқуыңды жалғастыру үшін Мәскеуге баруың керек та. Бүгінгі таңда мысалы маған Ресейге барып оқуымда мағына жоқ секілді физиканы. Егер мұғалімдік деңгейде, ұстаздық деңгейде оқысаң, иә, бірақ шынайы ғылыммен айналысу үшін бәрібір ағылшын тілі керек. Сенің пікірің? Иә, менің ойымша ағылшын тілі керек. Менің бір жақсы досым айтып кеткендей, кейбір тілдер ғылымға арналмаған дейді. Не себепті? Мен кезінде мысалы басында бакалавриатта оқығанда мен қазақша оқыдым ғой. Ағылшыннан немесе орыс тілінен аударылған статьялар, мақалалар қазақша аударылған кезде бір жарым екі бет болады. Және олар көбінесе түсініксіз болады. Өзің мысалы өзің аударғанымен өзің кейде өзің жазған сөйлемдерді түсіне алмай кетесің. А бірақ ағылшын тілінде олардың грамматикасы үшін бе, жоқ әлде басқа бір қасиеттері үшін бе, әрбір сөз түсінікті және нақты жазылған. Стивен Хокингқа келсек тағы да, Стивен Хокинг әлеуметтік тұрғыдан да, саяси тұрғыдан да өте белсенді адам болған. Кезіндегі Ауғанстандағы соғысқа қарсы шыққан, Вьетнамдағы соғысқа қарсы митингілерге қатысқан, Ирактағы соғысты қылмыс деп есептеген. Израильға бірі шақырған кезде бармай қалады, себебі Израильдің Палестинадағы жүргізіп жатқан саясатына наразылық білдіреді. Бұл азаматтық позициясы. Стивен Хокингті неге бүкіл әлем біледі? Бұл тек қана данышпан ғалым емес. Бұл орыстар айтады ғой, активный гражданский позиция деп. Демек өзінің азаматтық позициясын ылғи ашық білдіріп отқан адам. Бізде Қазақстанда қазір кімнің химик, кімнің физик екенін білмейсің. Ғылыми ортадағы адамдардың біздің әлеуметтік саясат өміріне мүлдем қатысы жоқ өмір сүретін секілді. Менікі қате ме? Сіздікі қате де емес, қате де деп айтуға болады. Себебі әрбір адам, әрбір Қазақстан азаматы өз елін не істегісі келеді, өз еліне пайдалы болғысы келеді. Бірақ енді өйтіп наразылық білдірмеу деген ол әлі бәлкім санасына әлі ондай келген жоқ. Бәлкім өзіне қалады сол. Ал сыртқа әлі несі. Мысалы совет үкіметінің тұсында мына физиктердің кәдімгі бір дәуірлеу кезеңі болды ғой. Физиктер 60-шы жылдары бәрі қолына гитара алып әнші болып кетті. Ана физики, лирики деген сол кездегі термин шығып жүрген. Кинода, музыкада, поэзияда физиканың тақырыптары өте кең таралды, көп жазылды. Бір гуманитарлық сала мен техникалық салалардың бір-бірімен ұштасқан кезеңі болды. Ал бізде сондай ұштасу бар ма? Мысалы біздің жазушылар физиктерді таниды ма? Біздің физиктер біздің жазушыларды оқиды ма? Олай деп айта алмаймын негізі. Мысалы, мен өзім үшін ғана сөйлей аламын. Менде кезінде әдебиетке қызығушылық болды. Мектеп кезінде әдебиетті оқыдым, қызықтым. Бірақ енді мектептен шыққаннан кейін біраз жыл өтті. Және қазір менде басқа жұмыстар бар. Мысалы, физикада жұмыс істеген кезде бізде проекттер болады. Сол проекттерді бір уақыттың, бір белгілі бір уақыт ішінде бітіру керек. Сол себепті көбіне әдебиетке біз ондай көп мән бермейміз. Ал негізі менің ойымша қызығушылықты арттыратын ол фантаст ғалымдар. Мысалы, егер сен мысалы Айзек Азимов деген сияқты мысалы ғалым бар, ол мысалы кезінде Америкадағы целый поколениені осы ғылымға тартқан болатын. Өзінің жаңағы атақты кітаптары үшін три закона робототехники деген сияқты. Сол себепті көп деген адам жаңағы физикаға қызығып, инжинирингқа қызығып, сол мамандықтарға барған. Тек қана сол бір кітапты оқыған үшін. Демек, физикамен қатар, химиямен қатар, фундаменталды ғылымдармен қатар соларды қасында соны дәріптейтін бір орта қалыптасу керек қой. Соны кеңшілік көпшілікке жеткізетін, сол теорияларды уағыздайтын. Стивен Хокингтің бір сөзі бар. Білімнің басты жауы надандық емес. Білімнің басты жауы бұл жалған білім деген. Бізде қоғамда қазір жалған білім көбейіп бара жатыр. Жалған білімнен арылу қиын, өйткені жалған білімді иеленген адам өзін білмеймін деп есептемейді, білемін деп есептейді. Ол сенімен дауласады содан кейін. Адам маймылдан жаралған жоқ екен дейді, жаңағы топырақтан жаралған екен дейді. Сосын ғылым оны дәлелдепті дейді, жақында ғана тауып апты дейді, жер астынан біреуді дейді.
Осымен қалай күресуге болады? Жалпы фундаменталды ғылымдардың біздің қоғамдағы беделін арттырып, қазақтың балаларының техникалық кәсіптерге, физикаға, химияға көбірек тартылуы не істеу керек деп ойлайсыңдар? Ол үшін популяризатор біреу болу керек қой. Атақты даңқысы бар. Мысалы, Америкада, Англияда ол Хокинг болды, иә? Америкада ол Эйнштейн болды. Мысалы, әлемде бүгінгі таңда физикадан түк мақұрым адамның өзі Хокингтің атын білет әйтеуір. Эйнштейннің атын білет әйтеуір. Енді бізде де сондай бір популяризатор ғалым болса, мысалы, химиядан шыққан болсын, биологиядан шыққан болсын, егер ол мысалы балаларға түсінікті түрде, қызықты түрде ғылымды түсіндіріп беретін болса, онда мысалы кез келген бала өзінің мысалы ойын сол не физикаға немесе химияға арнаушы деп ойлаймын. Өйткені сол мен айтып кеткендей, Эйнштейн кезінде жұлдыз болған. Ол мысалы Америкаға барған кезде оны мысалы көптеген университеттер өзіне лекция беруге шақырған, және де одан көптеген интервью алған. Ол кезде интернет деген болмаған. Чаплиннің атақты сөзі есіңде ме? Эйнштейн екеуі бір жерге келген кезде мыңдаған адам қарсы алады алдарынан шығып. Сонда Чаплин айтады, мына адамдардың барлығы мен жақсы көреді, өйткені мен бәріне түсініктімін, сізді де жақсы көреді, өйткені сізді ешкім түсінбейді дейтін. Иә, дұрыс айтасыз. Иә, сол сияқты егер бізде де сондай бір ғалым болса, мен ойлаймын, менің ойымша жаңағы біздің балалар физикаға немесе химияға не басқа да бір ғылымдарға тартылады. Демек бір тұлғаға ғана байланып тұр дейсің ғой, бір тұлғаға байланысты дейсің ғой. Тұлға да емес шығар, бір енді қалай түсіндіремін. Енді мысалы қарашы, әдебиетшілер оны істей алмайды. Өйткені жай мысалы көркем кітапта аудару бар. Ғылыми кітапты аудару бар. Ғылыми кітапты аударатын адам ғылыми мәселені түсініп аудару керек. Енді жарайды, Эйнштейннің теорияларын болмасын, жаңағы анау табиғи философиялардың математикалық негіздерін болмасын, ең болмаған жаңағы өзіміз айтып отқан Ландаудың кітабын, жоғары класс оқушыларына арналған, Перельманның кітаптарын өзің білесің, атақты осыған байланысты, Хокингтің де көпшілікке арналған кітаптары бар ғой. Соларды бүгінгі таңда қазақша аударуға болмай ма? Болады. Болады деп есептеймін, бірақ оны енді физика, әдебиет саласындағы ғалымдар бірігіп істемесе мағынасы жоғалып қалар ма деп қорқамын. Өкінішке орай бүгінгі таңда бізде қазақ тілін жақсы білетін физик және физикадан түсінетін қазақ тілдің маманы жоқ қой. Қазіргі кезде қазақша информация да жоқ. Көп информация ағылшын тілінде, даже орыс тілінде де көп информация таба алмайсыз. Информацияның көбісі ағылшын тілінде. Сол үшін қазақ тілінде не істеу үшін? Сендер мысалы екеуің де физиканың маманысыңдар, екеуің де қазақ тілді қазақша сөйлейсіңдер. Бірақ қазақ тілді өздеріңнің кәсіптеріңе байланысты қазақша ештеңе оқымайсыңдар, иә? Өкінішке орай жоқ. Ағылшынша оқисыңдар. Тек қана ағылшынша. Ағылшынша оқимын деген. Өйткені біздің саладағы басты жаңалықтар, басты информация бізге ағылшын тілінде келеді. Соңында екеуіңе бір-бір сұрақтан қояйын, рұқсат болса. Стивен Хокингтің мынандай сөзі бар, берік. Стивен Хокинг айтады, соқыр сенімге негізделген діннің және тәжірибе мен логикаға негізделген ғылымның арасы жер мен көктей. Бірақ мен түбінде ғылым жеңеді деп ойлаймын дейді. Келісесің бе, келіспейсің бе? Ғылым әрине жинеді, мен оған келісемін. Себебі ғылым мен барлық нелер, технологиялар даму пайда болады. Бірақ әрбір адамның рухани жанында бір несі керек деп ойлаймын. Сол үшін келісемін де келіспеймін бе деп. Саған сұрақ, Аян. Стивен Хокинг айтады, егер алдағы 1000 жылдың ішінде адамзат жаңа мекен, жаңа планета таппаса, жермен бірге өледі дейді. Адамзат жойылады дейді. Бірақ мен адамзат бұл мәселені шешеді деп ойлаймын дейді. Сен қалай ойлайсың? Мен де шешеді деп ойлаймын. Қазіргі таңда мысалға Марсты колонизациялау программасы бар. Дұрыс па? Илон Масктың SpaceX компаниясы сол Марсқа 2030 жылға дейін бірінші адамдарды жібереміз деп отыр, иә? Негізі дұрыс мәселені қозғайды және дұрыс айтқан Стивен Хокинг. Себебі қазіргі таңда адамзаттың саны геометриялық прогрессияда
артып келе жатыр. Мысалы, осыдан бір мың, қанша, 100 жыл бұрын, осыдан 100 жыл бұрын адамдардың саны 2 миллиард болды ма, 1 миллиард болды ма? Қазіргі таңда міне уже 7 миллиардтан асып баратырмыз. Дұрыс па? Сол себепті бізге жаңа материал, жаңа қазбалы, пайдалы қазбаларын табу үшін басқа әлемдерге ұмтылу әрине қажет деп санаймын өзім. Парасат майданына келіп пікір салысқандарыңа рахмет. Біздің бүгінгі хабарымыз осымен тәмам. Соңында Стивен Хокингтің бір сөзін назарларыңызға ұсынамын. Стивен Хокинг айтады, менің ең үлкен арманым кітаптарымның кез келген киоскіда сатылғанын дейді. Алайда ол үшін менің кітаптарымның мұқабасына жалаңаш әйелдің суретін салу керек болады дейді. Сау болыңыздар. Қалай, ойларыңнан шықты ма?